Так, бастаймыз ба? Не туралы сөйлесеміз? Есімім Рақсымбетов Ерден Жанатұлы, Қарағанды облысы, Жезді кентінде дүниеге келдім. Мен Жезқазған білім инновация лицейіне түсіп, сол жер тамамдадым. Одан кейін Алматыдағы Абылай Хан атындағы әлем тілдер және халықаралық қатынастар және әлем тілдері университетінде оқыдым. Ағылшын тіл пәні мұғалімімін. 10 жылдық тәжірибеміз бар, Құдайға шүкір. Қазіргі таңда Петропавл білім инновация лицейінде жұмыс істеп жатырмыз. Мектептің ең басты мақсаты саналы ұрпақ тәрбиелеу, жан-жақты жетілген, заманауи ұлттық құндылықтарды бойына сіңірген және өзіне ғана емес бүкіл адамзатқа пайдалы болатын, жанашыр болатын ұрпақ тәрбиелеу. Әділ бағаланбай. Кейбір кезде тазалықшылардың еңбегі бағаланбай жатады, кейбір кезде. Ол кісілердің осында ертерек келіп балалардың таза жерде білім алуына үлкен септігі тиетін, кейбір кезде бағаланбай қалады деп ойлаймын. Бірақ бұны қолымыздан келгенше әрқайсымыз мұғалім болсын, оқушы болсын, біліп, түсініп, эмпатия көрсетіп, олардың орнына өздерін қойып, сол кезде олардың еңбегі жақсы бағаланады деп ойлаймын. Жалпы қала жағын айтатын болсақ, қала шағын қала және таза қала. Бұны міндетті түрде астын сызып айтып өту керек. Петропавл кез келген жерге тез жете аласың. Алматы немесе Астана, Нұр Сұлтан қаласындағыдай нелер жоқ, пробкалар жоқ. Және қала мүмкін ауа райы салқын болғанмен адамдары жылы. Ең үлкен бір ерекшелігі осы деп айтқым келеді. Кеңес беретін ба? Бірінші кезекте Финляндия ақ лала гүлдер өлкесі деген кітапты айтқым келеді. Григорий Петровтың бұл Финляндияның қалайша осындай заманауи дамыған мемлекетке жеткен жақсы түсіндіріп беретін бір кітап. Және маған жалпы көшпенділер ұнайды кітабы. Халқымыздың тарихынан сыр шертетін, қалайша қазақ хандығының құрылғандығы, Ілияс Есенберлиннің еңбегі, керемет еңбегі. Одан кейін балалар ретінде Бердібек Соқпақбаевтың кітаптары өте керемет. Мен ойымша менің атым Қожа болсын, немесе балалық шаққа саяхат өте керемет кітап. Мұғалім ретінде, ата-ана ретінде Фабер мен Элейн Мазлиштің «Как говорить, чтобы дети слушали, и как слушать, чтобы дети говорили». Осы кітап өте керемет кітап. Сосын тағы бір кітап, бұл Абай жолы. Міндетті түрде бұны жүрегім қазақ деп соққан әрбір жан оқу керек деп ойлаймын. Еліміздің, халқымыздың данасы Абайды, өмір жолын біліп өткен дұрыс. Бұл адамдағы көптеген қасиеттері бар, бойында болуы тиіс. Бұл бірінші кезектен мейірімділік деп ойлаймын. Мейірімді, жанашыр болған кезде адамдар жан жаққа болсын, табиғатқа болсын, жалпы адамзатқа зиян тигізбес деп ойлаймын. Осы мейірімділік, жанашырлық адам бойында болу керек. Университетте алғаш оқып жүрген кезде мен мұғалім емес, бірінші кезекте елші, дипломат болғым келді. Сөйтіп екінші курста Жанна Абдықайым қызы деген өте керемет бір ұстазымыз болды. Сол кісі ойымды өзгертті. Мұғалімдіктің қандай өте бір жақсы қызығы мен шыжығы қатар жүретін керемет бір мамандық екеніне сол кісі көзімді жеткізді. Одан бөлек үшінші курста
педагогик тәжірибеден өткен кезде Алматыда бір мектепте өттік. 5-ші сыныптармен жұмыс істедім. Сол кезде мен мұғалімдік менікі екенін түсіндім. Сол кезден бастап әжем де мұғалім болған, сол кісінің ізімен жүруді жөн деп таптым. Соңғы оқыған кітабым «Проблема балада ма» деген ата-аналарға арналған кітап. Кітап баладағы әртүрлі даму кезіндегі әртүрлі проблемалар, мысалы тілінің дұрыс шықпауы, кейбір балада сақаулық болуы мүмкін, немесе мінезінде ауытқулар болуы мүмкін, қырсығу болуы мүмкін. Осының себеп салдары және шешім жолдары баяндалған. Бұл мұғалімдерге және әсіресе бірінші кезекте ата-аналарға өте қажетті кітап деп ойлаймын. Бұл енді бірінші кезекте еліміздегі мына соңғы жағдайға байланысты қалай жағдай өзгеріп бізге рұқсат беріп жатса, онда оқушыларды біз әрине мектебімізде сағына күтеміз. Бұған да дәл осындай жауабымыз. Бұны біз болашақта болжап біле алмағандықтан, егер жағдай түзеліп, санитарлық жағынан біздерге рұқсат берілсе, біз міндетті түрде оқушылар, мұғалімдер де оқушыларды сағынды. Осында күтеміз оқушыларды. Егер рұқсат беріп жатса, біз әрқашан оқушыларды өз мектебімізде партада, компьютердің алдында емес, партада отырғанын қалаймыз. Бұл өте күрделі сұрақ екен. Әрине, бүкіл адамның барлық өмір сатысы бұл балабақша болуы мүмкін. Балабақша бар, мектеп бар, бастауыш мектеп, орта мектеп, жоғары мектеп, университет. Бұның барлығы тұлғаны қалыптастыру алғашқы негізгі кірпіштер деп айтсақ болады. Осы кезден бастап тұлға қалыптаса бастайды. Бұған әрине ортасы міндетті түрде қатты әсер етеді. Сондықтан дос таңдар кезде, мамандық таңдар кезде осы мәселеге мұқият болған жөн деп ойлаймын. Тұлға қалыптастыру оңай емес. Бұған көп іздену керек, көп қарастыру керек. Қандай ірі тұлғалардың өмір баянын оқып, олар қандай жолмен жүріп өтті. Сол кісілерді үлгі тұта отырып, солардың салыстыра отырып, бірте-бірте қалыптасады деп ойлаймын тұлға. Өте күрделі сұрақ негізі. Бұған бірден мынау жол, мынау деп оңай айта салам, менің қолымнан келмейді. Мұғалім болғалы бері Қостанай қаласында сондай бір челлендж бастадық. Жазда 15 кітап бітіру, 3 айда бір мұғаліммен бірге жарысып отырып. 3 ай емес, уже тамыз, шілде айының соңында біз уже 15 кітапты бітірдік. Одан 1 ай босынан бос жүрдік. Демек, мақсатты неғұрлым көбірек қойса адам, ол мақсатқа жету жолында өзіне анық мақсат қоя білсе, жете алады. Сөйтіп, бірінші бір жылда 30 кітап деген мақсат қойдық. Ол бітті. Одан кейін келесі жылы 40 кітап қояқ дедік. Олғанда шүкір жеттік. Сосын былтыр 50 кітап деп қойдық. Оның жолдарын семинарда айта жатармын, Құдай қаласа. Тамашаласаңдар болады. Реклама жасап өтейін. Бұл Инстаграмда, Құдай қаласа, осы тікелей эфирде бейсенбі күні, Құдай қаласа, бірге осыны талқылайтын боламыз. 50 кітап деп қойдық, 51 кітап бітті. Бұның жолдарын тағы айтуға болады тағы да бөлек. Бейсенбі күні сағат 20:00-де, кешкі сағат 8-де бір жылда қалайша 50 кітап оқуға болады. Соның сырларымен бөліспекшіміз. Сіздерді күтеміз. Осы лицей қабырғасына жүргелі бері көптеген қызықты сәттері болды. Біраз тағы да бірнеше айтып қойсам дұрыс бола ма екен, болмай екен. Осы қызықты сәттердің бәрін жинап жүрмін. Осы мақсатым осы жалпы болашақта сол қызықтың оқиғаларын бәрін жинап бір кітап шығарсам деген бір
сондай бір жоспар бар. Басы басталды, енді көреміз. Қызықты оқиға, қандай қызықты? Бір мынандай қызықты оқиға болды. Лондонға сапарға шықтық. Summer School, жазғы мектепте 15 оқушы және 3 мұғалім бармыз. Сөйтіп Лондондағы әйгілі British Museum, Британ музейіне бардық. Сол жерде біз жеткен кезде қарасақ 15 оқушының біреуі жоқ. Сосын оқушыны іздедік, қайда деп. Сөйтіп 2 сағаттан кейін ол оқушы келіп тұр, мен келдім деп. Сөйтсек оқушымыз метрода келе жатқан кезде ұйықтап қалған. Оны қасындағы достар көріп оятпағанда, ескертпегенде, ол оқушы тұрған кезде түсінбей қалған, қайда келген, достарын бәрі түсіп кеткен. Сөйтіп 8-ші сынып оқушысы ағылшынша жақсы білгенінің арқасында ол оқушы сұрап, қасындағы бір кісіден сұраған, ол кісі айтқан, сен достарың бағана ана бір станцияны түсті, сол жерден қазір мына неге метроға мінесің, осы жерден мінесің, осы жерден түсесің деп айтқан. Сөйтіп бұл оқушымыз сұрап жиі келгені бар. Сондай бір қызық оқиға болған. Жоғалтып алып, бұл оқушы жол тауып келген ағылшын тілін білгенінің арқасында. Бұдан да көптеген оқиғалар бар, бұны жинастырып жатырмыз. Әрине, мынандай осындай бір заманда шынында да қиын кейбір нәрселер, әсіресе оқушыларға, достарымен араласу, мектепке келе алмай жүрген оқушыларға. Бұның барлығын біз егер бір болсақ, жеңеміз, еңсереміз, бұл жағдайды да бастан өтеміз деп ойлаймын, бастан кешіреміз деп. Ең бастысы әрдайым позитивно ойлау, тек қана жақсы жағынан ойлау. Кез келген дүниеден жақсы нәрсе алуға болады, жақсы сабақ алуға болады. Адам өмірі ешқашан тек жақсылықтан тұрмайды, әртүрлі қиындықтар кездесуі мүмкін, үлкен биік белестер болуы мүмкін. Бұның барлығын негативқа түспейді, өйткені адам жаман ойға түссе, ол ешқашан қасынан әрдайым жамандықтар кетпейді. Сондықтан тек қана жақсы ойлау керек. Қастарын барлық адам қасына жақсы, жанасыр достар болсын дейміз. Барлық оқушыларымыз сәттілік тілейміз. Бұл да өтеді, Құдай қаласа. Тек жақсы күндерде жүздескенше деп тілек тілейміз. Instagram парақшамызға тіркеліңіздер. Және де YouTube парақшамызды ұмытпаңыздар.